Салиқа, саған ертегі ұнай ма? Иә, ұнайды. Мен апайдың телефонын алып алып, жүр, кеттік, ертегі тыңдайық. Кел, ертегі тыңдайық. Көзімді құртпайын. 6 жасар Алинұр ақылды, өте зерек бала. Інісі 5 жасар Арнұр болса, күні бойы анасының ұялы телефонымен ойнайды да отырады. Қолынан телефонды тартып алса, аңырап кеп жылайды. Інісінің үйді басына көтере жылағанын естіген ағасы: Арнұртай, ұялы телефонды адамдар хабарласуын ғана қолданған. Бұның пайдасынан көп, зияны көп. Зияны болса, неге ұстайсың? Бізге мұғалім апай адамға денсаулық қымбат деді. Сондықтан көзімді, денсаулығымды құртқым келмейді. Сонда мен де көзімді құртпаймын. Телефонның ұялы көп болады зияны. Тіл мен көзді құртады, әріптерді ұмытады. Асыр салып ойнайық, телефонды біз қолға қажет кезде ұстайық.